Здравствуйте, дети! Саламатсыздар ма, балалар? Мы продолжаем изучать раздел «Моя школа». Урок номер 14, 14 тақырып. Тема урока «День в школе». Сабағымыздың тақырыбы «Мектептегі күн». Упражнение номер 1. Бірінші тапсырма. Рассмотри картинки. Суретке қараңдар. Назови, что делают ученики на уроке. Суретке қарап, оқушылардың не істеп жатқандығын айтамыз. Как называются эти слова? Бұл сөздер қалай аталады? Что ты заметил? Сен не байқадың? Ученик рисует. Оқушы сурет салып жатыр. Ученики рисуют. Оқушылар сурет салып жатыр. Ученица пишет. Оқушы қыз сурет салып отыр. Ученики пишут. Оқушылар сурет салып жатыр. Ученик рисует. Что делает? Рисует. Что делает? Пишет. Что делают? Рисует. Что делают? Пишут. Упражнение номер 2. Екінші тапсырма. Продолжите предложение. Сөйлемді жалғастырыңдар. Определите число слов действия. Яғни, қай көпше түрде ма және жекеше түрде ма, соны бізге анықтау керек. Бізде слова подсказки, яғни көмекші сөздеріміз бар. Осыларды орын-орнында қоюымыз керек. На первой строке ученик на уроке слушает, читает, пишет, рисует, решает. Яғни осы сөздерді бірінші қатарға жазамыз. Ал екінші қатарда на второй, то есть келесі қатарға ученики на уроке слушают, читают, пишут және рисуют. Осы сөздерді біз екінші қатарда жазамыз. Упражнение номер 3. Үшінші тапсырма. Прочитайте выразительно, мәнерлеп оқимыз. Назовите слова действия. Іс-әрекетті атап өтеміз. Я ученица, мен оқушы қызбын. А ты, ал сен? Я ученик, мен оқушы баламын. Что ты делаешь в школе на уроке? Сен мектепте сабақта не істейсің деп жатыр. Я слушаю, отвечаю. Мен тыңдаймын және жауап беремін. А ты что делаешь на уроке? Ал сен сабақта не істейсің деп жатыр. Я считаю, пишу и считаю. Яғни мен оқимын, жазамын және санаймын деп жатыр. Слово действия, яғни іс-әрекет білдіретін сөздер: слушаю, отвечаю, пишу, считаю. Слово действия изменяется по числам. Слово действия в единственном числе обозначает действие одного предмета. Например, ученик что делает? Читает. Слово действие во множественном числе обозначает действие нескольких предметов. Например, ученики что делают? Читают. Яғни бізде жекеше түрде болған кезде бір затқа біз что делает деп сұрақ қояды екенбіз. Ал көпше түрде что делают деп сұрақ қойылады екен. Слушайте текст, мәтінді тыңдаймыз. Назовите имена одноклассников Асылжана. Асылжанның достарының атын атаймыз. На уроке учительница Жанна Нурланқызы показала детям картинку. Ұстазы Жанна Нурланқызы оқушыларға картинка көрсетті. Асылжан поднял руку, встал и начал рассказывать. Асылжан қолын көтеріп, орнынан тұрып, әңгімелей бастады. В нашем классе много детей. Біздің сыныпта көп балалар бар. Әйгерім и Салтанат красиво поют. В школьном хоре Әйгерім мен Салтанат мектеп хорында әдемі ән салады. Бексұлтан и Дәурен играют в футбол. Дана танцует, Дана билейді. Она вступает на сцене. Ол көрермендердің алдына шығып билейді. Ернұр рассказывает сказки. Ернұр әңгімелер, ертегілер туралы айтады. Наш класс очень дружный. Біздің мектеп өте тату. Молодец, Асылжан, жарайсың, Асылжан, сказала Жанна Нурланқызы.
Объясните одноклассникам, как называются выделенные слова. Яғни мына жерде қарамен жазылған сөздер қандай мағына береді, соны айтып өтеміз. Поют. Что делают? Поют. Танцует. Что делает? Танцует. Играют. Что делают? Играют. На какие вопросы они отвечают? Яғни жаңағы что делает, что делают, что делают, что делает. Танцует, билейді, рассказывает сказку, ертек айтады, поют, ән салады. Играют футбол ойнайды. Одноклассники Асылжан, Айгерім, Салтанат, Бексұлтан, Дәурен, Дана, Ернұр. Выделенные слова поют. Что делают? Поют. Слова действия играют, читают, танцуют и рассказывают. Упражнение номер 5. Бесінші тапсырма. Расскажите, что делают. Суретке қараймыз, олар не істеп жатқандығы туралы айтамыз балалардың. Девочка, что делает? Танцует. Девочки, что делают? Поют. Мальчик, что делает? Читает стихотворение. Мальчики, что делают? Мальчики играют в футбол. Урок окончен. До свидания.